Президенттің биылғы жолдауы экономикалық ахуалды жақсартуға бағытталған. Демографияның жақсаруына да оң ықпал етері сөзсіз. Қарапайым қазақстандықтардың пікірі осы. Жұрт әсіресе өскелең ұрпақты қолдау мен бала тәрбиесіне қатысты мәселелерге айрықша қолдау білдірді. Кәсіпкерлерді осы қарапайым халықты салықты төлеуге, салықтық органдармен ашық жұмыс істеуге шақыру, оның барлығын шешетін жолдың бірі ол салықтық саланы цифрландыру деп айтып кетті президентіміз. Толығымен іске асырылса, көптеген кәсіпкерлерде де, жеке тұлғаларда да ондай мәселелер, туындалған мәселелері дер кезінде шешіледі деп ойлаймын. Өзіме ұнаған пункттерінің бірі жастарға 2,5% несие беруі және кәсіпкерлікті дамыту. Бұл енді болашағымыздың Қазақстанның бір өсуіне үлкен бір септігін тигізеді деп ойлаймын. Жан жақтан келіп жатқан жастар бар, мысалы оған енді жатақхана жағынан мысалы бөлінсе, жағдай жасалса неге келмеске? Өзім құштарлығым артып, осында оқуға келдім. Жатақханадамын, иә, қазір жағдай жасалған бізде. Барлығы осы президентіміздің арқасы деп білем. Жер тапшы болып жатыр мысалы. Өттім жайылым аз ана. Сонды ұстап әкімдер қадағаласа, ие халыққа жер беру керек, дамыту керек шаруасын. Тоқаевтың сені мен газетін оқып отырмын. Айтқан жолдауларын, кәдімгідей бәрін оқып отырмын. Бағыты дұрыс негізі. Соңғы нелер әкімшіліктер басшылары дұрыс жасаса,